Бескөл ауылы маңындағы қоқыс бірнеше жылдың ішінде тау болып үйіліп, заңсыз қоқыс полигонына айналды. Қазір ол тұрғындардың ғана емес, экологтар мен қоғам белсенділерінің де қатаң бақылауында. Алайда әзірге шешімін табар емес. Қызылжары адалдық алаңы жобалау кеңсесі өзекті мәселені талқыға салды. Осыдан бірнеше жыл бұрын пайда болған заңсыз қоқыс алаңы жыл сайын өсіп, Бескөл ауылына жақындап қалды. Бір қызығы, 2015 жылы комиссия шешімімен қоқыс полигоны үшін жер учаскесі белгіленген. Алайда кейінгі тексерістер жобада бір қатар заң бұзушылықты анықтап, белгіленген жер учаскесінің бұл мақсатқа жарамайтындығын анықтады. Қазір тұрмыстық қалдықтар Бескөлден ғана емес, Бәйтерек пен Элитный ауылдарынан да әкеліп төгілуді. Аким сельского округа, он привлечен. Ауылдық округтің әкімі әкімшілік жазаға тартылды. Тұрмыстық қалдықтар Бескөл ауылының маңына еш рұқсатсыз төгіліп келген. Экологияға үлкен залал келтірілді. Біздің департамент бұл мәселемен 2017 жылдан бері айналысып келеді. Бірнеше мәрте тексерістер жүргізілді. Жиын қатысушыларының пікірінше, мәселені шешудің бір амалы жаңадан қоқыс алаңын ашу. Алайда бұл қоқысты жай ғана төге салатын жер емес, сұрыптап қайта өңдейтін өндіріс болу керек. Ендігі мәселе арнайы жер учаскесін табу. 15 шақырым радиуста бос жер жоқ, бәрі жеке меншікте. Данный земельный участок в 2015 году комиссионно был отведен. 2015 жылы қоқыс полигонына жер бөлінген, алайда ауылға жақын болғандықтан оны қазіргі полигонның орнына шегерді. 2017 жылдан бастап жобалық сметалық құжаттары әзірлене бастады. Жоба 2018 жылы сараптамаға алынып, қажетті төрт тарап болмай шықты. Геологиялық, гидрологиялық, геодезиялық және гидрогеологиялық. Енді нормалық талаптар бойынша бұл жер учаскесі қоқыс полигоны үшін жарамайды. Жиынға қатысушылар мәселеге қатысты ортақ ұсыныстар дайындау қажет деп шешті. Облыс аумағында рұқсат етілген қоқыс полигондарының саны небары 15, ал заңсыз қоқыс төгетін орындар 500-ден асады. Әсел Оразбаева, Анастасия Драняк, Юрий Скақов, жаңалықтар қызметі.